Осы жерден мен өзім информатика пән мұғалімі болғаннан кейін жалпы платформалармен таныстырдым келген жаңағы қонақтарымызға ше. Таныстырып едім. Бірінші жаңа неден бастадым? Гаммадан бастадым, басқа да платформалардан бастадым, чат GPT-ді бастадым. Ең соңында Шырағайды көрсеттім. Енді, құрметті әріптестер, деп, жаңағы өзіміздің қазақ ғалымдары дедік, енді сіздерді барлығын бір платформаға жинаған, міне, барлығы әдемі көрсетілген деп неғып, бәрі сіздердің нөміріңізді алып, анарда бір 15-20 адам нөміріңізді алып кетті Шырағайдың. Енді ары қарай өздеріңіз түсіндіресіздер деп. Керемет, барлығы жақсы, барлығы жинақы ішінде. Мысалы, біз обычный жаңа Гуглден тереміз ғой, чат GPT дейміз, не дейміз, ол әрқайсысы шашылып жатыр да. Ал бұның ішінде бәрі жинақы, барлығын бір неден табасыздар. Жақсы, жұмыстарыңызға сәттілік.